Сержан мен Ағырке, көптен бері ортада болма бедіңіздер. Шақырайын, келіңіздер. Жайғасып алыңыздар, қалдарыңыз қалай? Саламатсыз ба, тағы да Балауса ханым. Аллаға шүкір, жақсы деп ауыз толтырып айталам. Кеше біз сіздерге Нури Камал киносына билет бердік. Біз енді билет талғаның кейін ана киноға бармау мүмкін емес. Мүмкін емес, эфирден шықтық. Кешіне жаттығым болатын, сонымен кеттік дедім да, жаттығыды бүрінге қоя тұрайық. Киноға барайық, көрек дедік. Өте, мен негізі шыны керек. Нандай, кішкене анадай, драма, лирика дегенге қатты бітіп, жақын емес, бірақ кеше кино ұнады маған. Расымен көңілім шықты. Ұнады оған, қатты ұнады Сержанға, қайырлы күн. Кәдімгідей бір эмоциясын ұстай алмай қалды енді. Кинода өте қызықты моменттер көп екен, да негізі барлығыңызға барып, көріп келуге енді ұсынамыз. Енді анандай жерлері болды та бір 40-тан кейін еркектің бір екінші тынысы ашылады деген сол моменттер қатты ұнады да Сержанға. И Сержан... Сержан үшін бір ерекше кино болды. Жақсы бір интрига тастақ қойдыңыз енді. Барғаннан кейін фото-видео түсірген болыпсыз? Әрине бар. Одан бөлек тағы да басқа кездесулерден фото-видео бар. Бәрлігін бір қосып дайындадыңыздар, иә? Көреміз ба? Жақсы ендеше көрейік. Тамақтанып келгендеріңіз, судан түсіргенсіздер, е? Иә. Фильмге барған сәтті көрмеген жоқпын? Барды. Көрді қой, тұрды ғой. Нури Камал тұрды ғой. Сіз болған екен ғой, иә, жақсы. Ұнады дейсіздер, кеңес бересіздер, басқаларға да баруға? Иә, барлықта, осы жерде қатысушыларға, жұп емес қатысушылар болса да, былай барсаңыздар да өкінбейсіздер, расымен өте әсерлі. Бірақ анандай бір әдемі түсіргенші, андай бір вайбы бар өзінің, бүйтіп қара отырып. Ой, енді мен де барғым келіп кетті, міндетті түрде кеше бара алмап едік, бір міндетті түрде барамыз. Жайды, енді өздеріңізде басқа не жаңалық? Өзімізде сол енді күнделікте біргеміз, енді бізде ұрыс керіс. Вообще жоқ. Мүлдем. Жоқ, қазір күліп ұрысатын болды. Күліп ұрысасыздар қазір. Ұрысы айтар. Бірақ енді бітіп алып тұратындай бір мәселе жоқ деп ойлаймын енді. Мен өз тарапымнан жоқ енді. Қалған бәрі дұрыс. Кеше енді ойламаған жерден бір случай болып қалды. Мен өзім жақсы көретін бір інім бар. Сол ініммен танысып қалды. Ол інім жақында отбасын көтерген болатын, абысыны деп айтып келетін шығар, иә? Келіншегі. Келетін сияқты, иә? Келтіреміз ғой оны. Келуге болады дейсіз, солай. Жақсы таныстық орын алды дейсіз. Танысқанда былай жол-жөнекей алып кеткен болатын мен мен келінімді. Сол жерде таныстырып, өздері мен ініме айттым, мен осы постоянно айтып жүретін Ағырке деген қыз осы. Сіз ризасыз әйтеуір, иә? Бірақ енді Ағырке жаңада мен енді байқағаным, сіз эфир басынан ба, әлде бір уақыттарда ма, көңіл күй болмаған сияқты. Енді мұңайып деп айтпай қойын, бір соншалықты мұңайып отырғаныңызды байқамадым. Бірақ бір көңіл күй болмаған сияқты, қайта-қайта бір-бірлеріңізге сөзге келіп қалған сәттерді байқап қалды, көзім шалып қалды. Енді біз, Балауса ханым, Садәулеттің бір сөзі бартын, тәулігінде 24 сағат болса, екеуің 25 рет ұрсасындар деген, сол бір ұрыстардың біреуі шығар енді, білмеймін, есімде жоқ. Бірақ негізі... Жиі ұрсастыр ма жаңа ғана, біз мүлдем ұрыспай? Қандай ұрыстар ғой. Ирашкиялық пеш деген ғой, соң капустамен боқапты. Иә, сондай... Картошкамен жатып бір. Настроением түсіп қалды соған деп ше. Жоқ, одан бөлек негізі менде барлығы жақсы. Сержанмен қарым-қатынасымызда да барлығы бір қалыпты, орынды, ондай үлкен бүйтіп атап, ортаға шығарып айтатындай бір үлкен ұрыстар, ондай нәрселер жоқ енді. Сөзге келіспей қалып жатсақ, әрине ол нәрселерді енді сөйлесіп, шешіп алуға тырысамыз. Алдыңғы жолда менің жасаған әрекетім ол кішкене бір екеумізге де сабақ болсын деп, кішкене екеуміз бір-бірімізді тыңдай алайық деген сияқты болған болатын. Одан кейін енді екеуміз бір-бірімізді одан бойлышы сыйлап, сол қарым-қатынастан бойлышы бір-бірімізді іздестіріп, солай болатын болды енді. Сөйтіп келісіп алдық дейсіз өткен жолғын мәселеден кейін. Келісіп алғанда негізі Сержанға бір айтса, ол нәрсені сразу іліп алатын, одан кейін ұмытпайтын адамды, сондықтан иә. Иә, ауай Аида. Мен осы жерде бірден сетейінші енді Сержан аға, Ағырке ренжімеңіздерші, осы кісілер шықса, ішім пысады менің, шыны керек.
Орта ашыда. Андай, жок, ол дәрге қатшы, дәр көмектеспейтін сияқты ше. Былайды андай, бір прогресс жоқ, бір андай бір. Сержан аға енді бір еркексіз ғой дегенім ғой. Ағырке енді жасы әлік, былай қарап тұрсаңыз, енді 22 толады ол кішкентай. Іште, ол бәрі бір кішкентай қызды, мына жерде бір гүл сыйлап, мысалы, Саддәулет ағамнан, мысалы, сабақ алса екен деймін ше. Романтика деген жетеді, сондай нәрсе болса кішкене біз күліп, вау дейтіндей нәрсе мен көрмеймін ше. Просто әшін шығып, әңгіме айтады, обратно ортаға отыра салады да, біз кәдімгідей мына жерде бүйтіп ұйықтап қаламыз, шыны керек ше. Ағырке, мен ойлаймын былай, ағырке, мен саған тигізіп айтып жатқан жоқпын оны. Былай еркек қатарға тигізіп айтып жатқанмын ғой, енді ағырке де қыз бала ғой, ол да кішкене қуанып, іште бір сондайға лайықтысың ғой сен, ағырке. Неге сол нәрсені сен сержанға жеткізбейсің деп айтқым келеді? Жоқ, енді мынандай әңгімеге айда жеткізбейсің дегенде, істегісі келетін, жасағысы келетін еркек ол айтпай да жасайды. Мен әрқашан айтамын, мен бірдеңені сұрап, тіленіп алған, бірдеңе сен маған ондай нәрсе ұнамайды. И мен ол нәрсені білмеймін, өзі де біледі ғой енді жалпы. Бірақ жаңағы бұл әңгімеге ешқандай комментарий айтқым келіп отырған жоқ. Бірақ біздің ішіміз пысады дегенде, біз бұл жерде енді бізді де қолдайтын, бізді де көрермен ретінде қосылып кеткенімізді қалайтын халық бар да, біз қатысушыларға, сендер бізге бірдеңе дәлелдеуге, сендердің іштеріңді пыстырмай отырып, мына жерде билеп, концерт құрып, бірдеңе істеуге міндетті емеспіз. Бізде өзімізді қолдайтын адамдарға біздің прогресс, не или сендердің іштерің пыспасын деп, каждый раз ортаға шыққан сайын ұрсып отырайық па? Сержанға да, Сержан мырзаға да жеткілікті деймін да, сырттан айтылып жатқан әңгімелер, жаңағыдай сөз сал деген кезде де айтылып жатыр ғой, қаншама әңгімелер. Бірақ енді Сержан, сіз ер азамат ретінде бәрібір ол нәрсені білесіз да, мүмкін андай сұрап алған нәрсе де жаман ғой негізі өзі, бірақ сырттай енді құрбым болғаннан кейін, бәрібір қыз болғаннан кейін мен ағыркені түсінемін да, іштей бәрібір күтеді. Енді ойлаймын, осы сөздерден кейін де енді жүруге сөз талып тұрса ұят болатын сияқты, сразу бір үйленуге ұсыныс, бір тез арада болмаса ұшырып аласыз ау. Ау, жақсы айтты, жақсы айтты сізге, ұшып кетеді ау деп, ондай жүрекке бір жағатын бір дүние айтты деп айтсам болады. Эдуарда рахмет. Негізінде ол жайлы да бізде де көптеген спорлар болып қалады негізінде. Мен расымен бірінші солай жасағым келеді ұсынысты. Негізінде мен де сенбеймін енді Сержанның үйленгісі келмей жүр дегенге. Меніңше қайда бірінші үйленудің әңгімесін қозғайтын өзіңіз шығар. Бірақ енді алдында сіздерде бір мәселе болды ғой, анасына байланысты, иә? Сіз айттыңыз, анам кейінірек сөйлесерміз, қазір енді ыңғайлы жағдай емес дегендей. Бір одан кейін әңгімелер орын алған жоқ па? Жалпы мен енді өзім күнде сұраймын. Мама не деп жатыр, үйшің не деп жатыр деп. Енді өзім сөйлесіп деп айтады, мен тек қана сондай жауап естеймін. Бірақ егер де сөйлесу қажет болатын болса, басқадай қадамдар жасау керек болатын болса, мен 24/7 дайынмын. Кез келген уақытта, Қарағанды қала болсын, басқа қала болсын, отырам, кетем. Жоқ, менің мамамның енді ол айтқан нәрсесі, менің анам айтқан болатын. Негізі осы жерде талай ата-анасы қарсы болған таныстықтарды көрдік қой. Бірақ ер азаматтың тарапынан, өзінің қызының тарапынан, білмеймін, үлкен махаббатты көргеннен кейін көбісінде негізі рұқсат берген сондай ситуациялар болды да. Мен алдыңғы жолда айтып кеткен болатынмын, барлық нәрсе негізі Сержанның қолында. Сержан өзінің бір асқан махаббатын көрсетіп жатса, менің әке-шешем де бір мені бақытсыз болып, немесе бір өзімнің жақсы көрмейтін ер азаматыма тұрмысқа шыққанымды, бұл күстен бас тартып ондай нәрсені, ондай тағдырды маған қалайды деп ойламаймын. Сондықтан мен енді осы жерде айтқым келіп тұр, барлық нәрсе Сержанның қолында. Бірақ жаңағы ұсынысқа байланысты айтатыным, мен тез арада бұл жерде жаңағы үйленуге ұсыныстың жасалғанын қаламаймын. Сол нәрсеге байланысты екеумізде спорлар көп болады да. Неге? Мен жұптық қарым қатынаспен білмеймін, солай сатымен көтерілгеніміз дұрысырақ деп ойлаймын негізі. Бірден ауысып кеткенге, бірден ұсыныс жасалғанға жоқ, қарсылықта емес, просто болады ғой осы жерде. Мен қызығып отыратынмын жұп болуға, ұсыныс болған кезде. Білмеймін, қатты екеумізде бір груз болып кететін сияқты уже андай қылып. Болады, барлық нәрсе уақытымен, барлық нәрсе бір сатымен, баспалдағымен болғаны дұрысырақ деп ойлаймын мен. Иә, ағырке, дұрыс айтасыз негізі. Енді пастапам кеткен дұрыс қой, бала сақан, таныстық, таныстықтайын, жұптық деген сияқты. Жақын былай таныса берген дұрыс. Енді жаңа айда да айтып жатыр. Шынымен де былай Сержанның тарапынан байқайтын дүниеміз андай, ағыркеге қарай бір қатты бір интересі бір кетіп баратқан сияқты, бір шаршаған сияқты ма, жалыққан сияқты ма, білмеймін. Өйткені ағыркені былай көреміз, мысалы эфирде де Сержанды қалай күтіп отырады. Мысалы екі күн қасында отырдым ғой, Сержан қашан келеді деп. Кейін кезде еркелетіп, жаным күнім. Бірақ еркекке одан асқан басқа ештеңе керек жоқ. Бірақ Сержан тарапынан ондай махаббатты біз көріп жатқан жоқпыз. Біз сол нәрсені просто айтып жатырмыз да, кішкене арасында бір қуантып қойып деген сияқты әңгіме ғой. Балауса хан, мен осында айтайын дегенім, солай көрінеді дейді Алишер, солай ма ағырке?
Білмеймін енді басқаларға қалай көрінеді. Негізі сержан менен қарағанда мені ол больше еркелететін сияқты. Yeah. Ондай жерде мен жүрмеймін. Мен өзім ғана еркелетіп, өзім ғана жапсып, олай жүрмеймін негізі. Жоқ, енді байлы баласы. Сержан, сіздің тарапыңыздан естігісі келетін сияқты ағырке айтқан мен де бәрі. Ой, мен деген сұмдық еркелетемін ғой, баласақан. Неше түрлі ол өзі анандай. Мәселе еркелеткенде емес, бәлкім көңілі бөлу сырт көзге бір жетіспей тұратын сияқты сіздің тарапыңыздан. Енді Алишерге постоянно бірдеңке жетіспей тұрады ғой, ол айдан анық қой. Жоқ, жоқ, балзаған негізі шынымен де ше, енді біздің бәріміз көзіміз көріп отыр ғой. Шынымен де Ержан ағаның тарапынан енді ағырке қарай бір. Мен Сержанмын. Сержанның тарапынан ағырке қарай негізі бір қызығушылық кетіп бара жатқан сияқты, бәрінің көзін солай көріп отыр ғой. Шынымен де ол нәрсе бар енді. Сержан аға енді Бекзат, бізде дәл қазір жарнама, жарнамадан кейін Бекзат ойын жалғастырады, таныстық жалғаса ма, бір ары қарай білеміз. Көрермен Халеймен бірге жарнамадан оралдық, ортада ағырке және де Сержан. Я сіздерге енді айтылып жатыр еді, Алишер. Ал. Жоқ, баласақан сөз менде қалды ғой негізі. Сізде, иә, Бекзат. Жа, енді Алишер сөзін түсінбей қалдық, айтшы. Иә, келісемін, негізі прогресс шынымен көріп тұрған жоқпыз, шынымен ше Сержан аға енді ренжімейтін шығар. Шынымен де біз көріп тұрған жоқ Сержан аға енді сіз үйленбейінше, үйленуге сөз салмайынша, хотя бы жұпқа сөз салмайынша енді сіз енді біз енді сіздің миыңызды ашта береміз енді сіз біздің бастаушымыз ретінде біз сізге үлгі алып жүрміз. Енді бұл сіздерден кейін енді үлгі алмаймыз ау деп бір өзім ойлап қоямын енді. Жоқ, сен өз өзіңді деген ғой енді. Иә, енді астырсаңызшы деп атқан. Иә, Бекзат адам өз жеке не ғой, тұлға ғой, оны мен үлгі аламын. Енді үлгі ретінде үлгісіз ғой сіз. Мен үлгі алатын адам емеспін мен. Неге? Сол мен осыны айтайын деп тұрмын. Сержан үлгі алатын адам емес негізі. Зачем оны үлгі алатын? Сен бағана үйренуге келген адамсың, Бекзат. Сен өзің уже болды, дайын адамсың. Зачем үлгі алатын? Бағана сіздің барлық жеріңізде қызығамын деп тұрдың ғой. Неге үлгі алатын адам емес ол? Не деп? Барлық жеріңізде қызығамын деп айтып тұрсың. Мен қызығамын деп үлгі аламын деген жоқпын. Жоқ, бір ғой енді. Үлгі алатын кісі. Бірақ енді үлгіңізді күштілеп берсеңіз деп атқаным ғой. Енді жақсы жағынан барынша. Сержан күшті қылып бер, иә. Просто мен айтқым келіп атқан нәрсем просто андай да, бәлки сыртта махаббаттарыңыз жақсы шығар, енді қастарыңызда жүрмейміз ғой. Бірақ енді былайына сыртта көрсек, махаббаттар шынымен жақсы. Бірақ енді сіздер халықтың алдында отқаннан кейін, біздің алдымызда отқаннан кейін бізді көргіміз келеді ол махаббатты. Былайына келген кезде. Балсақан, мен айтасам ба ма? Негізінде бір гүлін әкеп, бір гүлді, обычный гүлді әкеп, менің қызым бош енді айт қоймады ғой деп сөз сала салу негізінде ол Сержанның қолынан явно келеді ғой. Бір өтіріктен ана күнге соғыс, мына күнге соғыс жүретін нәрсе емес. Просто қазір каждый шығып әдейі сол нәрсені айта берген сайын ал істемеймін ал деген өзінің бір мужской эго дейді ғой, бірдеңесі тұрып қалған сияқты көрінеді Сержанның. Бірақ или болмаса екінші жағынан былай ойлауға да болады. Жоқ, мен оны бір шоу қылып керемет қылып үйленуге, бірақ ағыркенің бүкіл осы уақытқа дейін қиналып мен айтқанға енді еркек өзі қаласа істейді ғой деп жатыр ғой, ал міне осы қалағаның осы болса деп бір шоу қылып аспаннан түсіп па бірдеңе істеп жатып әйтеуір бір үйленуге соссап алып кететін сияқты көрінеді өзім көзіме. Сондықтан енді жұп болыңдар деп айта бергенде бір толқы жоқ сияқты, өзі біліп істемесе енді адам. Жоқ, шоу дегенде енді бұл жер енді шоу жасайтын жер емес, енді бұл жерде енді сезім білдіретін жер деп ойлаймын. Бірақ мен әрдайым айтамын, мен банально істегім келмейді негізінде. Шоу да болмайды деп тұрсың ғой типа. Жоқ, бағанан бері кешелі бері қолдап жүрсек, бір ерекше бірдеңе күтіп жүр ғой енді сіз. Иә, мен андай пранк деген сияқты олай да істегім келмейді. Мен өзімнің сол кездегі сөз салғанымды расымен ішкі жан дүниемді сол жердегі әрекетпен жеткізгім келеді ағыркеге негізінде. Күтіп отырмыз, қалай болады екен. Жаншая, қайырлы кеш, енді кеш болып қалды ғой. Негізі иә, мен негізі келісемін. Бір мысалы, бір ренжімеңдер Сержан ағырке, бірақ ішімен іш пысатындай бір таныстық болып жатыр да. Мысалы үлгі ретінде мен Садәулет пен Заринаны аламын. Екеуі әр бір таныстыққа бір күшті, бір үлкен жауапкершілікпен қарайды да. Видеоларда әдемі, кездесулерде әдемі. Ал сендер де одно и то же, телефонды қойып қоясыңдар да тамақ жеп жатқандардың көрсетесіңдер. Бірақ мысалы ескі қатысушы болып наоборот бізге бір үлгі болатындай, мақұл, халық үшін видео түсірмей ақ қойыңдар, бірақ өздерің үшін естелік болатындай бір видео түсірсеңдер болады ғой. Иә, енді былай жауап берейін ақиқатымен. Расымен енді Балауса ханым, былай мен таңертең өте ерте тұрамын. Ерте тұрамын, пробежкам бар, жаттығым бар, жаттығыма барам, одан кейін жұмысқа барам, одан кейін мына жақтан шыққаннан кейін ыңғайы келсе жұмысқа барам, болмаса ағырке екеміз тамақтан ой кетеміз да. Мен мына жерде көп адам, бәрі демеймін,
кейбір адамдар сияқты құр керкет жүгім жоқпын. Мен ағыркекеміздің болашағымыз андай түрді болғанын қалаймын да, сол үшін мен жатпай еңбектеніп жатқан шығармын мүмкін, чтоб ертең ол менің үйіме барған кезде бір нәрсеге нуждат етпейтіндей, но қашан келеткен, бұйыртса бірге жетеміз деген сияқты әңгіме болмас үшін да, ол дайынға келу керек деп ойлаймын. Өйткені өз айтатындай ол нәрсені ол заслуживает етеді. Өйткені мен енді 34 жасымда мен бүкіл нәрсені істей қойып, дайындап қойу міндетім ғой дейсіз, иә? Дайындап қоймай алып келсем кішкене ұят боқ болар деп ойлаймын енді. Мысал ретінде да. Сондықтан қазіргі кезде енді сәл-сәл бір жұмыстар мен уақытым болмай жүрген шығар, бірақ қазір уже сәл анандай реттеліп қалды. Осында айтқым келіп тұр да, негізі романтик жігіт болады, и романтик емес жігіттер болады ғой. Енді Сержан мырза может табиғатынан, иә? Иә, табиғатынан сондай жігіт шығар енді. Және де көбісі айтып жатыр, ешқандай махаббаты жоқ сияқты, бір көңіл қалып кеткен сияқты деген сияқты ой айтып жатыр ғой. Мен кеше біз киноға барған кезінде бәріміз бірге барған болатынбыз. Сол кезде бірақ байқадым да, ағыркен қасынан шықпай, жасына да тиеді. Ондай бір 35 жастағы жігіт емес, жап-жас жігіт сияқты болып, ағыркеге бүкіл вниманиясын беріп, еркелеп етіп, қасында ағыркені алақанда ұстайтын Сержан аға деп айталам болды. Я болса хан мен айта кетейін, менің ойымша бір бір жұптық емес, сразу бір үйленуге ұсыныс жасауға дайындалып жүрген сияқты мына жерде Сержан. Енді жаңа айтты ғой. Жасасақ бәлкім бірден солай болуы да. Болса ханым, мен басқаша ойлаймын ба, или ел жұрт басқаша қарайды ма? Мен постоянно осы сұрақты қойғым келеді, бірақ қазір осы сұрақты қойып кетейінші, көз көкейімді жүргенше. Например, бір жұптар болады, ара қатынаста даже таныстықта болмаса да, бір күтте қол ұстасып, андай фотоға түсіп қалған, соның әңгіме болып шығады да. Бірақ, например, Сержан мен ағырке тоже таныстықта ғой. Бірақ істеген іс-әрекеттері, например, жарнама уақытында ағырке алдына отырады деген, біздер одан да қожасын көріп отырмыз да. Қаншалықты дұрыс деймін да, например, неге қате ол нәрсе Гүлнұр мысалы. Жоқ, қарашы, неге соны, мысалы үшін осыны айтпасқа деймін да. Иә, соны айттың ғой енді, разы болған шығарсың. Сендер әлі үйленген жоқсыңдар, даже жұпта болған жоқсыңдар да деймін. Білдім, жұпта емеспіз, жұпта емеспіз. Жоқ, просто менің көзіме ол шынымен де ерсі көрінеді, соны айтып отырмын. Иә, ерсі көрінсе сен жарнама уақытында қасыма духың жетсе келіп айтпайсың ба, не істеп отырсың аяғында деп. Мына жерде ондай әңгімені зачем бір жерден, комментарийден оқып келген әңгімелеріңді маған пихать етіп, Гүлнұр сөйледің ба, тыңда мен до конца. Жоқ, бұл жерде жұп емеспіз, басқа емессіңдер, үйленейін деп жатқан жоқсыңдар деген сияқты әңгіме айтылып жатыр, неге бұларға ғана айтылмайды деп. Ол нәрсені сендерден сұрау керек, неге айтпайсыңдар онда? Неге өтесің деп. Келді маған сұрап көр, мен содан кейін жауап беремін. Мен жақсы көремін, мен құшақтасқым келе ма, қолынан ұстағым келе ма, отырғым келіп тұр ма, орындығым может неудобно шығар, отырғым келіп тұр, сол жерге отырдым болды деген сияқты әңгіме ғой. Не үшін оны бір үлкен қылып, мыналар бүйтеді ғой, мыналар сөйтеді ғой, неге ешкім айтпайды деп. Ондай нәрсе керек емес. Жаңа Жансая айтып кетіп жатыр, сендер деген қызықсызсыңдар деп. Жансая, менің көзімнің қарасы, көз қарасым бойынша осы жерде отырған қанша қатысушы бар, солардың ішінде таңсықта жүргендерден шынымды айтайын, сен екеуіңнен қызықсыз пара жоқ мен үшін да. Екеуіңнің не шыққандарыңды күтпеймін, не басқаларыңды күтпеймін, қызықсызсыңдар. Сондай сияқты бәр адамның өзінің мнениесі ғой. Донермен бірдеңе істегендей болыңдар. Мысалы, ол нәрсе де маған да қызық болған жоқ. Просто сондай нәрсе түсініп отырсыңдар ма? Сондай бүйтіп мен іздеп маған бар ғой, керек емес сондай. Негізі сендерге қызық болу міндетті емес, бізде таныстық және біз алдыда көрсететін боламыз бәрі. Сабыр қатысушылар. Жоқ, Баласа ханым, мен мына жерде қатысушылар түсінбей кетмеше, бір минут айтасың ба? Айтшы, неге айтпайсың тоқ жете анау мынау деп. Қатысушылар осындай кезде, например, күтте біреудің қол ұстасқанын көріп қалып, соны әңгіме қылып шығарады да. Осы уақытқа дейін қарадым да мен, кім айтады екен деп, ешкім үндемейді да вообще. Сіз қалай ойлайсыз, неге айтпайтын сияқты? Сол мен маған сол интересно болып тұр, сондықтан да қазір өзім айтып отырмын осы сұрақты. Маған жоқ, енді сіз қазір айтып отырсыз ғой, мен неге қатысушылар айтпайсыздар деп. Неге өзіңіз қалай ойлайсыз, қорқады деп ойлайсыз ба, әлде сыйлайды деп ойлайсыз ба? Осыған дейін сіз де айтқан жоқсыз. Өз пікірімді білдірсем, Гүлнұр маған сұрақ қойып отыр ғой, енді мен жауап берейін да. Мен білмеймін соны, түсінген жоқпын, мен өзім де түсінбеймін. Жоқ, Гүлнұр, мен сізге турасына келетін болсақ, сіз де айтқан жоқсыз. Иә, мен сіз жай ғана қатысушыларға неге айтпайсыздар дедіңіздер. Сен айтшы. Жоқ, қазір айтып отырмын ғой, сату по факту дұрыс қой енді. Жоқ, жауабым нормально ма, ұнады ма? Жоқ, сен комментарийді оқып алдым ба, тағы да бірдеме деп айтып отырсың. Мен комментарийді оқып алған емес, көзіме көргенде айтып отырмын. Айналайын, саған ұнады ма жауабым? Жоқ, ұнаған жоқ. Онда отыра бер, микрофон. Баласа ханым, мен де былай ғой. Сабыр сақтайық. Не болды? Жоқ, әңгіме енді чересчур майда болып кетті енді, шыны керек қой енді. Андай сен анан алдына отырма, өзі біледі ғой енді қалай отырады. Жылайды, өзіне ұнап тұр ма, ұнап тұр. Енді былай айтқанда мүмкін бұл кісілерде андай болып жатқан шығар. Қалай айтса болады, бір, мен Сержан ағаны білемін да қандай екен. Ол бір нәрсеге беріліп істейтін болса, ол мыңға істейді ше. Ал ол бір нәрсені істемей ма, ол вообще істемейді. Ол әлі көресіздер ғой, әлі алдыда Құдай қаласа уақыт көрсетеді. Аға әлі келе жатыр осы жолмен. Енді мына жерде айтатын нәрсем,
алып болмайтын әр бір нәрсеге іріткі сала бермеңдер. Біз лично кеше де көріп атырмыз, қатысушылар болып киноға бардық қой, екеу бір-бірінен еркелеткен кезде, ағырке Сержан ағаны еркелеткенде, Сержан ағыркен еркелеткен кезде, енді анау бөлек әлем, екеу бір-бірін көзбен түсінген кезде, мимикасын бір-бірін қызғанғандары, это вообще бөлек әлемді, махаббат әдемі кәдімгідей. Енді бірақ эфирге көрсетпейді деп атыр, оны Алла қаласа алда көрсетеді. Сол үшін әдемі басталып кеткен нәрсенің бәрін артқа тарта бермеңдер. Болмайтын бір майда әңгіме айта бермеңдер. Осыхан, мен былай айтайыншы, жалпы айтып жатыр ғой, сырт жақта ондай нәрселер болады деп. Енді көрген көзге айып жоқ, бұлар көрген нәрсені айтып жатыр да, біз көрмеген нәрсемізді айтып жатырмыз. Және мен түсінбеймін да, осы ортаға шығып, біз пікір айтсақ, сендер үйтпейсіңдер, бүйтпейсіңдер десек, сендер, біз сендерге міндеттемейміз деген әңгіме айтады да, Осыхан, мен түсінбеймін қандай жерде отқан. Сіздер білесіздер ғой, қосақта отқансыздар. Сіздер көрермен күтеді сіздерде. Ары қарай прогресс болған, біз күтеміз, бізде көргіміз келеді. Неге ондай нәрсе айтасыздар, талап қып, кәдімгі міндеттемес біз. Рас, мен де енді, менде де бір сондай сұрақ бар еді, прогресс неге жоқ дегендей, алға дамуын жоқ сияқты, бір жыл жыл жоқ сияқты дегендей сұрақ бар. Бізде құрметті көрермен жарнама, жарнамадан кейін жалғастырамыз. Халеймен бірге жарнамадан оралдық, және де құрметті көрермен белгіні айта қояйық. Е, белгі бізде Мариямның қолында. Мариямға микрофон. Қандай белгі? Таңдауым. Не айтасыз? Таңдауым менің Гернар, менің қалауым. Балсам, рұқсат па? Және де құрметті көрермен, кеше енді Эдуарда мен Айбек бір-бірімен ұрсысып, ренжісіп қалғаннан кейін бір сіздерге керемет, бүгін енді татуласты, керемет көрініс көрдік, бір-біріне жақсы көретіндерін айтып, сезімдерін айтқан болатын. Соған байланысты сіздерге Нури Камал фильміне екі билет ұсынамын. Келіңіздер. Қуанып қалдық сіздермен бірге бүгін татуласқандарыңызға. Міндет түрде осы керемет бір фильмге барып, жақсылап, тамашалап қайтыңыздар, махаббат хикаясын көріп. Айтасыздар ғой келгесінен кейін қалай болған. Жақсы, жайғаса қойыңыздар. Балзам, рұқсат па? Саламатсыздар ма? Бағана кек қалдым, енді құлағым шалынған. Тимур, қош келдіңіз, Арина қайда? Арина ауырып қалды, Балзаған. Ауырып қалды? Жазылып кетсін, сауығып кетсін, жалпы бәрі дұрыс па? Вроде бәрі жақсы, иә, Аллаға шүкір. Сіз жанында болып, сосын кешігіп кеттіңіз. Иә, сәл кешігіп қалдым, енді жобаға деген сыйластығым, құрметім сонша көрдіңіздер ғой. Ой, рахмет. Иә, енді қазір бағана мен кіріп жатырмын, құлағым шалынып қалғаны, енді Сәкен мен кім ағыркеге айтып жатсыздар да бәрі бұл жерде. Жұппоңдар, жұппоңдар, Сержан ағамды сәл бит буланып, өзім білем дегенге келтіріп жатыр ғой енді. Сержан аға, былай айтайын. Жобаның бір нақты бір мақсаттарының бірі осы полный енді сыртта біз ара қатынас құратын болсақ, сәл қатысушылар мен терапия етіп жатырмын ше. Жобаның сыртында егер де біз ара қатынас құратын болсақ, бізде мына мысалы жұп болу, сондай нәрселер болмайды. Именно осы жобаның тәттілігі осы жерде. Сендер жұп болсаңдар, жұп болғанда ертең мысалы үйленіп кетсеңдер болашақта, осындай әңгімелерді еске аласыңдар. Ойбай, біз жұп болған күні осындай болды ғой, біз мынандай болды ғой дейді. А именно нақты мақсаттарының бірі тез-тез жұп болуға, короче. Мен де сол жүрегім тесе жіп болсаңдар екен деп, мына жерде осындай әңгіме айтылмаса екен сендерге, мен де сендерге қарап тамсанып жүрсем екен деген ғой ғой. Яғни бірден үйленіп емес, бәрі кезең-кезеңімен, сәнімен, мәнімен болу керек. Сонысымен тәтті емес пе, Балауса ханым, ара қатынас? Балауса ханым, мен айта кетейін, Сержанмен танысқан кезде алғаш сол кезде қыз іздеп жүрген. Үйленетін қыз керек, қыз тапсам сразу үйленемін деп, одан бері 6 жыл өтіпті, әлі іздеп жүр екен. Мен ойлаймын, қыз дайын болса, Сержан сразу үйленетін еді. Қыз дайын болсын. Иә, өйткені Сержан жасы уже 34-те. 6 жыл бұрын қыз іздеп жүрген адам үйленуге. Енді ол кезде ниеті бар еді, қазір де ниеті бар. Ол қазір дайын тұр ғой, бірақ сонда ағырке қарсы болып тұрған шығар деп отырсыз ба? Ағырке жастық қылып тұрған сияқты. Жоқ, Балауса ханым, мен айтып өтейінші, енді барлығы Сержан аға мен ағыркеге бүйтіп қолқа салып жатыр ғой, неге жоқ деген секілді. Енді өмірде тәтті болып жатқандығы бұларға жеткілікті болып тұр ғой. Және де жұп болмай жатсыңдар деген тікелей мысалы ағыркенің ата-анамның көзқарасы қатты маңызды дегеннен кейін мүмкін сол нәрсе кішкене бір кедергі болып тұрған шығар. Енді бір асықпаған арбамен қоян алады демекші, бір күні енді бір жақсы бір сөз салу енді болары сөзсіз ғой. Я, Балауса ханым,
Негізі алдыңғы жол айтып кеткен болатынмын, я солай, негізі мен толыққанды отбасыммен шешіп алайын осы жағдайды деген сияқты. Одан кейін көреміз деп себебі мен андай жұп болып, одан кейін ұрсып қалып, айрылысып кетіп, ондай нәрсе істегім келмейді. Бұл жерде үйленуге 100% сенімді адаммен жұп болғым келеді. Сондықтан да мен отбасыммен осы жағдайдың басын ашып алғым келді. Енді білмеймін, менің анам толыққанды жауабын айтпағанмен бәрібір бір делай деген сияқты бір намекат еткен болатын, негізі бір Сержан тарапына осылай махаббатыңды көрсетіп жатсаң деген сияқты қылып та. Бірақ жаңа жерде Маржан, я? Маржан. Маржан. Маржан ханым айтып қалды ғой, енді қыз дайын емес шығар мүмкін деген сияқты. Білмеймін, мен дайын емес адамыма, мен 5 ай ешкіммен қарым-қатынаста болмағанмын, 5 айымды арнаймын деп айта алмаймын. Сондықтан да мен үйленуге осы жерде толыққанды дайынмын. Бірінші рет емес, екінші рет келіп тұрмын осы жерде ұзатылып, тойым болып, сондай мақсатта енді. Менің қатысым, енді Сержан да жаңа айтып жатыр ғой, біз толыққанды ондай нәрсеге ертең болашақта дұрыс емес жағдайлар болып қалып, екеуміз айрылысып кетіп деген сияқты, немесе ажырасып кетіп деген сияқты ондай нәрселер болмау үшін толыққанды екеуміз бір-бірімізді танып, барлық мінезімізді біліп алатындай бір пісіп нәтижесі болатындай сондай қадам үшін. Ал жаңағы қойылып жатқан сұрақтардың жауабын енді мен білмейді екем өзім. Лично енді сұрау да бір түрлі, мен сұрамаймын, неге біз